6 қазанда ел аумағында референдум өтет. Халық атом электростанциясын салу мәселесіне байланысты келешектің таңдауын жасайды. Жаңа баламалы энергия көзінің пайдасы мен оның қажеттілігі туралы азаматтарға айтып, түсіндіру үшін халықтық штаб құрылғаны есімізде. Республикалық штаб өкілдері Ақжайық өңіріне табан тіреді. Олар Батыс Қазақстан облысындағы ірі өндіріс ошақтары мен көгілдір отын саласында жұмыс істейтін мамандармен кездесті. Кездесу жайлы толығырақ келесі сюжетте. Республикалық халықтық штаб өкілдері облыс орталығында орналасқан өндіріс ошағында жұмыс істейтін жандармен кездесті. Штаб өкілдері АЭС мәселесіне қатысты пікірлерін ортаға салып, азаматтардың сауалдарына жауап берді. Қазақстан үшін атом электр станциясы жаңалық емес. Ақтауда БН 350 реакторлы станциясы жұмыс істеді. Ал Алматының Курчатов қаласында екі эксперименталды реактор бар. Жақсы тәжірибеміз бар. Және атом саласында дайындалатын мамандар бар. Мамандарымыз бар, тәжірибеміз бар. Маңыздысы енді бізге қажетті ресурс та бар. Себебі уран біздің табиғи ресурсымыз, біздер қазір сату да, өндіру да, сату бойынша біз әлемді бірінші орындамыз. Атом электр станциясын салуда үрейге бой алдырмау керек. Жаһандық даму жолында көш соңында қалмас үшін электр станциясынан тапшылық болмас үшін станция салу уақыт талабы дейді жұмысшылар. Көптеген мемлекетте, көптеген елдерде деген осындай атом электр станция қолданып келеді. Ол деген мына дәлелденген, неше түрлі нелермен, эксперттермен және мамандармен дәлелденген, одан қорқатын шешесі жоқ. Бұл өте жақсы, маңызды, біздің Қазақстанды дамытуға электроқуатын қамтамасыз етіп, мына болашағымызды жақсарту үшін. Халықтық штаб өкілдері оралдықтарға атом электр станциясының артықшылықтарын баяндады. Әрбір мемлекет қарышты даму үшін ғылыми техникалық прогрестің аясында болу керек. Мынау атом электр станциясы 20-21 ғасырдағы ғылыми техникалық прогрестің мәйегі болып табылады. Ол АЭС салынғаннан кейін Қазақстанда ядролық физика дамиды. Сонымен бірге 21 ғасырдың экономикасының барлығы осы атом энергетикасына, оның ішінде мынау нейтрондарды зерттеуге бағытталған, сондықтан Қазақстанда экономиканың жаңа сфера пайда болады. Естеріңізге сала кетейік, 6 қазанда АЭС салу мәселесіне қатысты референдум өтеді. Халық атом электр станциясын салу не салмау мәселесіне қатысты өз таңдауын жасайды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.